Шахарымызда қараусы жатқан құдықтар көбейген, қақпағы жоқ, ашық-шашық жатқан кәріз шұңқырлары қауіпті құдықтарға айналған бүгінде. Көше бойындағы қақпағы тоналған құдықтар кімге тиесілі, оған кім жауапты? Ауыздығы жоқ шұңқырларды күндіз айнал өтер адам баласы. Ал ымырт үйірілгенде тесікті байқамай қалу қауіпі басым. Қапыда бұл үңгірлер адам өмірін жалмап, соңы орны толмас өкінішке әкеп соқтыруы бек мүмкін. Біз тілге тек еткен ауызы апандай бұл құдықтар Бостандық ауданына тиесілі. Тұрғындардың сөзінше жол жиегіндегі тесіктің ашық-шашық жатқанына бірнеше жылдың жүзі болыпты. Жаңбыр жауған кезде де опасно. Здесь машина много ходит. Бөбекте де тоже машиналар көп келеді. Біз жолдан өте алмаймыз. Аудан халқы базынасын айтып шағым түсірді редакциямызға. Түсірілім тобы қараусыз қалған құдыққа жауаптыларды шақыртып, мәселенің мән жайын анықтады. Осы арада мамандар ашық жатқан құбырды көріп, әпсетте олқылықтың салдарын жоюға кірісіп кетті. Аталған кәріз құдығы жалпы осы кәріз желісі жеке тұлғаларға қарайды, жеке меншіктілерді салған кезде құрылыс жұмыстарын атқарған, бірақ біз жалпы ауданның тұрғындарының қауіпсіздігі үшін Тоспа су коммуналдық мемлекеттік мекемесін шақыртып, сол кісілердің күшімен аталған құдық жабылды. Бостандық ауданы әкімдігі мамандарының айтуынша, коммуналдық салада тәртіп орнату мақсатында рейд жұмыстары жүргізіледі. Тексеріс барысында ашық құдықтар анықталса, шұңқырдың тесігін дереу бекітеміз дейді. Ал шенділер әлгі кәріз құдығын алдағы уақытта қала меншігіне өткізу шарасын қолға аламыз деп сендірді. Жылу жүйесіне қарыз тұтынушы қоңыр күз тұрмақ, ызғарлы қыста да жылусыз отырады. Көрсетілген қызметке ақы төлемеген жауапсыз тұрғынға қолданылатын шарада қатал болады енді дейді мамандар. Қазіргі кезде қала тұрғындарының жылумен қамтамасыз етуші мекеменің алдында берешегі 1 миллиард 800 мың теңге. Бұл соманы тұтынушылардан өндіріп алу үшін коммуналдық кәсіпорын инженерлері ішкі істер департаменті мамандары мен әкімдік өкілдерімен бірге борышкерлерді ыстық судан ажырату жұмысын жүргізуде. Рейд жұмысы тамыз айынан басталды. Как вы знаете, техническая возможность старого жилого фонда Тұрғын үй кіреберісінде жылудан ажырату шарасын өткізуге ескілердің техникалық жағдайы мүмкіндік бермейді. Ал жаңа үйлерде мұндай шаралар көршілеріне қолайсыздық тудырмай атқарылады. Ал ескі тұрғын жайларда жылудан ажырату үшін бүкіл үйдің ыстық суын өшіріп барып жүргізетінбіз. Шаш есектен ыстық су шығынына батуға тура келетін. Осы жайттың бары ескеріле отырып, шығынсыз іс-әрекет ету мақсатында жаңа концепция жасалды. Ол нендей концепция жылудан ажыратудың жаңа әдісіне тоқталайық. Жылу жүйесінің инженерлері енді борышкерлердің ыстық суын бекіту үшін бүкіл үйді өшірмей-ақ өркенет ырзығынан қағалады. Мы демонтируем счетчик горячей воды. Біздің мамандар тікелей қарызы бар пәтер иесінің үйіне кіріп, ыстық су есептеу құралын шешіп, құбырды бекітеді. Сонан соң құрылғыны қайта орнына қояды. Егер де тұтынушы өз еркімен заңсыз қосылып алғысы келсе, оған бұл тым қымбатқа түседі. Себебі заңды белден басқан тұрғын пломбаны үзгені үшін айыппұл арқалайды. Онымен қоса жылу жүйесінің мамандары есептегіш мәліметін есепке алмай, ыстық судың құнын норма бойынша қайта есептейді. Для нас это первый опыт, но как показывает практика. Мұндай әдіс біздің тәжірибемізде алғаш рет қолданылып отыр. Қазіргі кезде тілге тиек етілген тәсіл бойынша 900 пәтерді ыстық судан ажыратып үлгердік. Бұл шаралар ішкі істер департаменті қызметкерлерінің көмегімен жүзеге асты. Борышкерлерге қатаң қолданылатын шара демалыс күндері жүргізіледі. Қала бойынша 330 мың дербес шот болса, оның 37 мыңы берешегі бар абонент. Коммуналдық қызметтің бұл түріне мүлдем ақы төлемейтіндердің қатары 3059 адамға жеткен. То есть наложены аресты на квартиры. Олардың мекемеге қарызы 1 миллиард теңге. Қазіргі кезде жауапсыз тұтынушылардың 70%-на сот үкімі шығарылған. Тіпті жылжымайтын мүліктеріне және шетелге шығуға тыйым салынды. Алматылық ағайынға ескерте кетейік, қызмет түріне қайта қосылу ақылы. Жеке тұлға үшін ол 2040, заңды тұлға үшін 10 000 теңгеден жоғары. Егер де ыстық су құбырын кесу жұмысы құдықта жүргізілсе, оған қайта қосылу 40 000 теңгеден асады.